Сәлем достар, қалайсыздар? Бүгін бізде челлендж. Бізде қазір Санат пен Санжар челлендж ойнаймыз. Ойынның шарты мына спиннерді айналдырады Санат пен Санжар. Кімге қайсысы түседі, соны алады. Мұнда басты жүлде 5000 теңге. 5000 теңге, 2000 теңге де бар. Кімге түседі, соны сол алады. Ал дайынсыңдар ма? Давай, сулифа жасап жіберің екеуің. Ал давай, Санат ұтты. Санат бастайды ойынды. Достар, мен бастаймын. О! 2000 теңге! Ура! Мен. О, достар, 2000 теңге. Мен. Енді Санжардың кезегі. Давай, Санжар айналдырады. Сосын айналдыр. Иә, болды, молодец. Оға. Агуша, сок. Соны ала қой. О, достар, енді менің кезегім. Бабл. Жвачки келді. Жвачканы алады. Достар, маған бабл шықты. Енді Санжардың кезегі. Давай, Санжар. Бір 2000 теңгені Санат алып кетті. M&M's. О, достар, енді менің кезегім, мен қолдап жіберіңіздер. Санатқа не түседі екен? О, чупа-чупс. Чупа-чупс. Енді Санжардың кезегі. Қатты ма? Иә. О, молодец, қаттырақ істеді. Кукуруз. Кукуруз түсті. Достар, енді менің кезегім. Мен тағы да қолдап кетіңіздер. Майонез. Енді Санжардың кезегі. Айналдыр, Санжар. Ой, Қазақстан. Достар, енді менің кезегім. Видеоға лайк басып кетіңіздер. Алма. Алма. Келесі раунд Санжардың кезегі. Давай, Санжар. Айналдыр. 5000 түспейді ғой. 5000 түсті. Молодец, Санжар, 5000 теңге алды. Достар, енді менің кезегім. Подписаться басып кетіңіздер маған. Жвачка, жвачка, жвачка түсе ғой. Ура! Жвачка түсті да? Санжарда жаңа 5000 теңге деді, 5000 теңге түсті. Қайсы? Енді Санжардың кезегі. Давай, Санжар бастайды. Бигбот түсе ғой, бигбот, бигбот түсе ғой, бигбот, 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 бигбот. Ладно, ала ғой, жақындады ғой. Достар, енді менің кезегім. Бигбот түспесе ғой. Бигбот түспесе ғой. Казахстанский шоколад. Шоколад Қазақстан. Нет, нет. Жақсы, қоя қой, Санжар. Биг Бон енді бір түйір Биг Бон қалды, бір приз қалды, ол ешкімге де ұнап отқан жоқ. Ал, достар, енді кімге қандай приздер түсті, көреміз. Санаттың приздары: майонез Кальве, алма, Бабол, жвачка Орбит и Қазақстан шоколад и 2000 теңге Санаттың призі. А Санжардың приздары міне: 5000 теңге, Қазақстан, ММДМС, Мамбо, Агуша, кукуруз, кукуруз. Санжардың приздары мынау. Сіздерге кімнің призі ұнады, астына комментарийға жазып кетіңіздер. Санжарға көп приз түскен сияқты да, еще 5000. Оған алты, маған да алты санадым. Достардың видеоны лайк басып кетіңіздер, сосын подписаться басып кетіңіздер. Пока пока.